Bir кезде адамдар үнемі асығып жүретін үлкен қалада Эндрю деген жас жігіт үлкен бір компанияда жұмыс істейтін. Ол ерекше ештеңемен көзге түскен жоқ. Байдың баласы емес, атақты университеттің түлегі емес. Жігіт мектепті да жайбағамен бітірген. Бірақ оның ерекше қасиеті болды. Ол кім болғысы, не істейтінін анық білетін. Жұмысқа алғаш рет келген күні ақ ол өз-өзіне былай деп айтты: "Мен бұл жерге тек ақша үшін келген жоқпын. Мен үйрену үшін, өсу үшін және бір күні осы компанияны басқару үшін келдім", деді ол. Сол күннен бастап әрбір іс-әрекеті сол мақсатына бағынды. Ол бәрінен бұрын келіп, бәрінен кеш қайтатын. Күнделікті жұмыстың қызықсыздығына шағымданбайтын. Өйткені ол оны болашаққа дайындық деп қабылдайтын. Басқалар бұл менің міндетім емес деп жатқанда, Эндрю бұл менің арманыма көмектесе ма сұрайтын ол өз-өзін. Көмектессе еш қарсылықсыз орындайтын. Ол бақылауды, тыңдауды, есте сақтауды үйренді. Бірден маңызды адам болуға тырыспады. Пайдалы әрі қажет адам болуға ұмтылды. Күн сайын оның арманы жарты қадам болса да жақындата түсті. Bir күні компанияның бас директоры жұмыс бабымен бір аптаға осы офиске келді. Кешкісін сирена қағылып, барлық қызметкерлер үйлеріне тарағанда, Эндрю әдеттегідей жұмыс орнында қалды. Жұмысын жалғастырып отырды. Сол кезде есіктен директор кірді. Ол таңырқай қарап: "Неге сен әлі осындасың? Барлығы кетіп қалды ғой", деді ол. "Мен бүгін үлгере алмаған жұмыстарымды аяқтап, үстелімді ретке келтіргім келді. Егер рұқсат болса, қолыңыздағы қарындашыңызды ұштап берейін", деді Эндрю сенімді түрде. "Қиын болмаса", деді директор күлімсіреп, қарындашын ұсынды. Эндрю қарындашты алып, бар ынтасымен ұштай бастады. Директор бұл әрекетке таңғалды, бірақ ештеңе айтпастан қарындашын алып кабинетіне кетті. Келесі күні де сирена соғылып, бәрі үйлеріне тарады. Эндрю кеше сияқты қайта қалып қойды. Кенет директор кабинеттен шығып, залға көз жүгіртті де, Эндрюді көріп, жанына келіп, былай деп айтты: "Эндрю, сен неге үйге қайтпадың? Бәрі кетіп қалған ғой", деді ол. "Мен сізге тағы да қарындашыңызды ұштап беру керек шығар деп ойладым. Қажет болса, әр қашан дайынмын, мырза", деді Эндрю сабырмен. Директор тағы да үндемеді. Тек жымия күліп, қайтадан кабинетіне кіріп кетті. Бірнеше аптадан кейін Эндрюді бас кеңсеге шақырды. "Бізге кіші менеджер қажет. Мен көптен бері не үшін келгенін
білетін адамды іздеп жүр едім. Сен дәл сондайсың, деді директор. Солайша Эндрюдің жаңа өмірі басталды. Эндрю жай ғана жүріп келе жатқан жоқ еді. Ол арманының компасына сүйеніп, нақты бағытпен алға қадам басып келе жатты. Әр қадамы саналы, әр әрекеті мақсаты болды. Себебі ол нақты мақсатын білетін. Бірнеше жылдан кейін Эндрю сол компанияның директоры боп атанды. Одан жеңіске жетуінің құпиясын айтшы деп сұрағанда, ол жымиып былай деп айтты. Құпиясы дейсіз бе? Жай ғана құпия ғой. Мен әрдайым нақты мақсатымды білдім. Және әрдайым компанияны басқаратын кісілерге көзіне түсіп жүруге тырысатым. Олар қажет болған кезде мені шақыратын. Кейін олар маған үйреніп кетті. Және менсіз шешім қабылдай алмайтын жағдайға жетті, деді Эндрю. Мақсаттың анықтығы ол күн сияқты тұман ішінде. Барлығы түсініксіз болса да, қайда баратыныңды көрсетеді. Әлем мықтыларға емес, не істейтін анық білетіндерге көмектеседі.